Армысыз қымбатты көрермен, Жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырыбымыз баланы қалай қорғаймыз деп аталады. Егер айтар ой пікірлеріңіз болса, немесе сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82. Олай болса, бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстыра өтейін. Заңгер Қожаберген Мейірбайұлы және Жаңыл Магданқызы, Алматы облысы білім басқарма басшысының орынбасары. Студиямызға қош келдіңіздер. Рахмет. Енді өздеріңізде жаңа естідіңіздер, иә, бүгінгі тақырыбымыз баланы қалай қорғаймыз деп аталады. Енді қазіргі кезде балаларға әр түрлі жақтан жаңағы өзге балалардың тарапынан болсын, сондай-ақ ересек адамдардың тарапынан болсын, зорлық-зомбылықтың неше түрлі түсі көрсетіледі. Мысалға алсақ, физикалық, сексуалдық, психологиялық, экономикалық, тұрмыстық. Енді тұрмыстықты оны үйдегі зорлық-зомбылық деп те атаймыз. Енді Жаңыл ханым, айтыңызшы, жалпы облыстық білім басқармасы тарапынан бала құқықтарын қорғау жүйесін жетілдіруге бағытталған жұмыс барысын түсіндіре кетсеңіз. Әрине, бүгінгі көтеріп отырған сұрағымыз өте күрделі. Мен ойлаймын, баланың өмірі мен баланың құқығы ол әрбір адамға, әрбір салаға тиесілі. Себебі баламыз туғаннан, көзін ашқаннан бірінші рет шырылдап дүниеге келгенде, ол баламыз ауруханада бастайды өмірін. Сонан кейін, қазір ЦОН дейміз ғой, сол орталықтан, халыққа қызмет орталығынан құжаттарын алады ата-анасы. Сонан кейін, мектеп алды, даярлық топқа немесе балабақшаға барады. Сонан кейін мектепке барады. Мектепті бітіргеннен кейін, жоғары оқу орнына барады. Содан кейін, оны бітіргеннен кейін жұмыс орнын табады. Немесе өзі жеке кәсіпкер болады, немесе мемлекеттік органға барып жұмыс істейді. Сол үшін бізге қойылатын қазір сын ескертпелер өте көп. Бай қарасаңыз, әлеуметтік желілерде неше түрлі әңгімелер болады, неше түрлі сюжеттер болады, неше түрлі видеолар болады. Соның артында біз бәріміз ойлау керекпіз, ең басты осы баланың жағдайы, баланың өмірі, балаға біз қиыншылық туғызбау керекпіз. Енді әр азаматтар бізде блогерлар бар, атақты блогерлар, жаңадан бастап жатқан жұмыстарын. Ол кісілерде осы балаға жақсылық жасайым дегенде, кейбір кездерде балаға зиянды келтіру мүмкін. Себебі бала туралы ашық айтып жүргенде, біз ойлау керекпіз, баланың келешегі, ол қалай болады, психикалық ахуалы қалай болады, ертең достарымен қалай қарым қатынаста болады, семьясында қалай болады, келешегі қалай болады. Сол үшін мен айтатын, жақсы пікірді, жақсы бір сұрақтарды біз әрине ойымызға алып, осы блогер болсын, сонан кейін басқа да құзырлы органдар болсын, мемлекеттік органдар болсын, біз мәңгі бірге қоян қолтық жұмыс істеп келе жатырмыз. Себебі облыс бойынша бізде осы балалардың зорлық-зомбылық алдын алу шаралары, ол жоспарымыз бар, ол облыс әкімімен бекітіліп отыр. Сонан кейін әрбір аудан, әрбір қалада осы жоспарға сәйкес әрбір баламен жұмыс істеліп келе жатыр. Өздеріңіз білесіздер, облыс бойынша 1134 психологымыз бар. Ол психологтарды былай саралап көрсек, 60%-да 40-тан асқан азаматтар. Сонан кейін жастардың үлесі 17%-да, бәрі білімді, бәрі курстан өткен, бәрі енді көз ашық деуге болады, қарапайым сізбен айтқанда. Сонымен қатар біздің жақсы ата-аналарымыз бар. Осы мектеппен бірге әрбір баланың жағдайын білетін, мектепке қамқоршылық болатын, осы мұғалімдермен сыйласып, сөйлесіп, мектеп басшысымен көп мәселелерді шешетін. Сонан кейін өздеріңізге енді мәлім ғой, бізде қаншама отбасылар бар қазіргі кезде, осы пандемия кезінде, індет кезінде өз табысын табылмай отырғандар, өкіметке қолын созып отырғандар,
көп балалы отбасылар, осындай азамат, азаматшылар мәңгі көмектесіп отырады. Онда айтып кету керек. Жаңыл ханым, жаңа айтып кеттіңіз, жаңа жүздеген психологтарымыз жұмыс дейді. Мыңнан. Осы психологтарға жаңағы жүгінетіндер көп пе қазір? Өте көп. Себебі қазір біз қаштан оқып отырсақ та, психологтарымыз осы бірмен, бір-екі сағат аралығында әрбір баламен жұмыс істеу керек. Себебі олар жалақысын алып отыр. Себебі біздің балаларымыз қазір үйде оқып отырғаннан кейін көп мәселелер туындап отырады. Келіспеушілік болады семьясында, ата-анасына ренжіп қалады, балалармен ренжісіп қалады, сабағын оқи алмай қалады, немесе үй тапсырмасын берілген. Сол үшін психологтарымыз, сонан кейін бізде әрбір мектепте осы тәуекел топ балалары бар. Ол енді өзіміз білеміз ғой, қаншама біздің ата-аналарымыз балаларын тыстап, бір жерге кетіп қалады, балаларын далада тыстайды. Сол үшін бізде осы бейімде орталығы бар, орысша айтқанда тсан, сол жерге балаларымыз келіп түсіп, сонан кейін біз ата-анасын іздеп, ата-анасы өз қалпына келгеннен кейін баланы алады, немесе ол бала үйлеріне кетеді. Сондай мәселелер көп. Жаңыл ханым, енді жаңа айтып кеттіңіз, психолог көп деп, осы көп деген сөзіңіздің астарында, демек, қазіргі кезде жаңағы психологқа жүгінетіндер, жаңағы психологқа зәру көп болып тұр ғой, сонда балалар да, отбасылар да. Балалар да, отбасылар да, әсіресе ата-аналар да. Біз сол үшін осы қаштан оқуды бастадық қой, 4-90-нан бастап. Ата-анаға да, балаларға да біз осындай көп вебинар, семинар көмек көрсетіп отырмыз. Себебі қазір бізге ең басты балалардың денсаулығын сақтап қалу керек. Осы індеттен аман есен шығып, балалар сонымен қатар оқуында ұмытпай, осы қазір білім сапасы бәр жерде айтып жатыр, кішкене түсіп қалды ғой. Себебі балалар соншама мектепте оқығандай кішкене ондай жоқ деп, мен оған келіспеймін. Себебі мұғалімдеріміз бәріміз жұмылып отырып, ата-анамен бірге жұмыс жасап жатырмыз. Сонда ата-анаға мен басымды ием. Енді Жаңыл ханым, тағы бір сауал қояйыншы өзіңізге. Жалпы осы жаңағы сіздердің департамент дейміз ба, қалай дейміз, иә, осы қажеттілік болғаннан кейін құрылды ма осы басқарма? Бұрын болып па еді осы басқарма? Ол мәңгі болған басқарма ғой білім саласында. Себебі сіз білесіз, совет заманын алсақ, ауданда, қалада, сонан кейін облыста, республикада осындай құзырлы органдар болды ғой. Әлі де сол. Сіз енді айтып отырған, мен ойлаймын, енді қазір көп әңгіме болып жатыр ғой, депутаттар да көтеріп жатыр. Бұл мәселені бір әдейі бір осындай басқарманы құру керек. Ол тікелей осы отбасымен, сол жердегі проблемалармен, сол жердегі сұрақтармен, балалармен, ата-анамен жұмыс істейтін деген. Бұны енді көріп жатырмыз, қазір бұл мәселе көтеріліп отыр. Тек қана депутаттардан емес, енді жалпы қоғам болып көтеріп отыру мәселені. Ондай басқарма құрылатын болса, мен ойлаймын, осы отбасымен тікелей жұмыс істейтін құзырлы органдар болады деп. Рахмет, Жаңыл ханым. Енді Қожаберген аға, жалпы Жаңыл ханымның сөзінен кейін қазіргі ата-аналар балаға дұрыс қарамайтын деген тоқтамға келуге болады. Не болмаса қарамай жүрме қазір ата-аналар балаларға? Қазіргі кезде, мысалы, Жаңыл ханымның басқармасындағы қарайтын оқушылар, психологтар, әрине олар қатты жұмыс жасап жатыр, бірақ бұл жерде бір еске салатын мәселе, бұл кісілердің жұмысы негізінен баланың бір ауытқушылығын, немесе бір бағынбай сондай басқа жолға қиындық туғызған жағдайда ата-аналар өздері авиация етіп, өздері талап етіп, бүгішілермен байланысып, соны жөндеуге кірсетін болса, бүгішілердің көмегі сол кезде тиіп жатыр. Ал көп жағдайда, қазір енді жасырын емес,
оны жауапкершіліктен қашатын ата-аналар бар. Жауапкершіліктен қашат, олар балар қалай өсіп жатыр, неге бейін боп бар жатыр, қандай жаман жолға түсіп бар жатыр, оларды ол алыңдатпайды. Алыңдатпайды. Әйтеуір тамағы тоқ, кемі бар, болды деп қояды да, сонымен жүре береді. А ол баланың бірте-бірте жаңағы басқа нелерге интернет арқылы байланысып, солармен еріп бара жатқанына олар көңіл аудармайды. Бұл жерде бүгішілерге ондай мәлімет түсіп өгілсін, бүгішілердің жаңа мамандары ондай проблемадан тыс қалады. Әрине, әрбір мектепте қазір ішкі істер бөлімінде өзінде бөлім бір, неге қарайтын кәмелетке толмаған балалар, инспекторлар бар, олар да жаңағы есепке алып, жаңағы әңгіме жүргізеді, ата-аналарымен жүргізеді, өздеріне бағынбағандары мына кісілердің несіне хабарласады, психологтар жұмыс жасайды, бірақ бұл әлде де жеткіліксіз болып жатыр. Қазір мына карантин басталғалы бері ондай жаңағы өзінің ата-анасына қарамайтын нелер, олар қазір көбейіп барады. Ол ашықтық жоқ ол жерде. Оған ешкім көңіл аударып жатқан жоқ. Әркім, мысалы, қаланың сырт жағында тұратындар бар, басқа жерлерде олар жаңағы назардан тыс қалып жатқандар көп. Себебі оны менің айтатыным, бізде өздеріңізге мәлім, қазір бірнеше жылдан бері мына кәмелетке жасы толмағандардың ісін қарайтын сот, бөлек бір сот құрылған сот системасы. Олар тек қана осы мәселеде балалардың істерін қарайды, соған келіп түскен материалдарды қарайды. Сол материалға келіп түскенде сол қаралып жатқан іс, соған куә болған адамдарды біз күнде қарап отырамыз. Олар кімдермен байланысады, кімдермен қатынасады, қандай тәрбие жұмыстары. Құдайберген аға, дұрыс айтып отырсыз ғой. Енді жалпы балаларды қорғауға арналған қандай бап бар? Осыны айтып өтсеңіз заңгер ретінде. Бұл балаларды қорғау ретінде әкімшілік кодексте де бір тарау түгел қаралған. Мысалы, 12-ші әкімшілік кодекстің 12-ші тарауында 5-6 бап бар. Ол тек қана балаларға жаңағы дұрыс қарамаған ата-аналар тәрбиесінен, оның тәрбиелейтін тәрбиешілердің тарапынан өз міндетін дұрыс атқармағанға жауапкершілік бар. Және онымен бірге қылмыстық кодексте де бұл жайттар қаралған. Онда да бір тарау, онда да 7-8 бап, тек қана осы ата-аналар үлкендер тарапынан, тәрбиешілер тарапынан дұрыс қарамаса, оларға жауапкершілік көрсетілген. Онда жаза өте қатал. Жаңағы айыппұлдан бастап бірнеше тәулікке қамау, немесе бас бостандығынан айыру жазалары қарастырылған. Қазір енді хабар барысында нақтырақ тоқталып өтеміз, Қожаберген аға. Қымбатты көрермендер, дәл қазір экранға назар аударыңыздаршы. Редакторларымыз дайындаған бір бейне сюжетке кезек берейік, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Бала өмірдің мәні ұлт болашағы. Бүгінгі таңда олардың құқығын қорғау маңызды мәселе. Себебі қандай жағдай болсын, әуелі бала жапа шегеді. Тарихта орын алған зұлмат жылдарда да тастанды балалар көбейіп, қорғансыздың қатар артқан. Ал қазір ай күннің аманында пиғылы жаман адамдардың құрбанына айналу оқиғасы көбейіп кетті. Статистикалық мәліметтер бойынша елімізде соңғы 5 жылда кәмелетке толмағандарға қарсы 964 зорлау дерегі тіркелген. Ол ма, тіпті ата-анасының мейірімінен көрі қорлық көріп жүрген балалар қаншама, перзенттерін аяусыз сабап, ауыр халге түсіретін жағдайға жеткен. Одан бөлек, балабақшаның бүгінгі жағдайы да мәз емес, көпке топырақ шашудан аулақпыз. Дегенмен, кейінгі кездері баланы аяусыз ұрған тәрбиешілердің қатыгез қылықтарын әлеуметтік желіден жиі көреміз. Өкінішке қарай, балалардың 1/3 бөлігі ерте жастан бастап тәртіптің зорлық-зомбылық әдістеріне, психологиялық агрессияға, сондай-ақ қатал физикалық жазалауға ұшырайды екен. Ардақ тағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымыз баланы қалай қорғаймыз деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында сіздер үшін жазулы тұр. Енді сюжетті көрдік, енді статистика бойынша кәмелетке толмаған балалар 964 деп жатыр. Енді бұл деген былай қарап тұрсақ, енді сұмдық. Енді сонда осындай басқармалар, мысалы, қайда қарап отыр деген сауал туындайды осы жерде.
Мен ойлайм, бұл сұрақты кішкенен басқаша қою керек шығар, себебі өзіңіз ойлаңызшы, бала қазіргі кезде 13-ші наурыздан бастап ата-анасының қолында. Қазір қашықтан оқыту болғаннан кейін балаларымыз жазғы демалыс айларында да ата-анасының жанында. Біз қазір мына видеороликті қарап отырмыз. Бұл жерде де көтеріліп отырған мәселе расында да күрделі, ол бар бізде. Бірақ та мен айтайын дегенім, былтырғы жылмен салыстырғанда осы 10 айдың ішінде бізде 19%-ға осындай өз әкесі немесе мамасының күйеуі зорлық-зомбылыққа баратын азаматтарымыз енді қазір шығып жатыр осы отбасынан. Бізде азайып отыр. Сонан кейін осы кәмелетке жасқа толмаған балалар мен жасалған қылмыстар бізге 52%-ға төмендеп отырмыз. Бұл қарасаңыз, өз өмірімен қоштасып отырған балаларымыз да азайып отыр. Қазіргі күнге азды болса 13%-ға төмендеп отыр. Соған қарамастан, мен ойлаймын, бәрібір ата-ананың жауапкершілігі өте мол болу керек. Иә, сіз жаңа сұрадыңыз ғой, баланың кім қорғайды деп, ол ең басты, ол ата заңымызда жазылған. Баланың кім қорғау керек, ол балаға кім жауапты. Ол жерде нақты ата-ананың құқығы мен ата-ананың жауапкершілігі де бар. Сонан кейін білім заңы бар. Сонан кейін балалар туралы заңымыз бар, конвенциямыз бар. Ол жерде барлығы жазылған. Соған қарамастан мен ойлап отырмын, қазіргі кезде ата-аналар енді табыс тауып, жұмыстан шаршаймыз, өмір қиын болып жатыр. Мына үндетті кішкене адамдардың психикасына өз әсерін тигізді. Оны бәрі мен түсінем, соған қарамастан бәрібірді. Ең басты ол ата-ананың жауапкершілігі. Бала қандай болады, ол тек қана мектепке бәрін сілтеуге болмайды. Мектеп өз құзырында барлық жұмыстар жасап отыр, соған қарамастан осындай мәселелер бар. Енді дұрыс қой, тәрбиенің басы отбасы ғой, отбасында бала қалай тәрбиеленсе, бала сондай болады. Енді айтыңызшы, жаңағы 960 дегеніміз ол статистика бойынша соңғы 5 жылдағы көрсеткіш. Ал жалпы енді мүмкін жаңағы сіздердің басқарманың мүмкін әлсіздігі ме? Қалай ойлайсыз, мүмкін немесе жаңағы сіздердің мекемеде бір жетіспей жатқан тұстары бар шығар, мүмкін бір кемшіліктер сияқты, иә? Мен сізбен келіспеймін, себебі бәрібірде көбінесе вот осы 99 бізде осында жағдай тіркеліп отыр, 10 айда соның бәрін тауып отырған осы құзырлы органдар. Осы учаскілік инспекторлар, прокуратураның азаматтары, біздің психологтар, мектеп басшылары. Себебі көп жерде осы біздің әсіресе қандастарымыз осыны жасырып, білдіртпей сөйтіп отырады. Мен ойлайым, әлде болса бұл жұмысты күшейту керек. Мен айтып отырған жоқпын, бәрі керемет, бәрі күшті деп. Но мен ойлайым, осы сана сезімді бізде көтеру керек. Себебі қазіргі кезде мен өзім қарап отырмын, енді бұрын жаңа сіздермен кездескенде айттым ғой, совет заманында біз пионер болғанбыз, комсомол болғанбыз. Сол кезде де білем, онда Алматыда әйтеуір ойнайтынбыз да, Дворец Школьниковтан өзіміз келетінбіз. Мен трамваймен 7 остановкамен мектепке өзім баратын бірінші класынан бастап. Сонда сол трамвайға кіргенде, ой, ребенок идет, давайте уступите место деп, мен ана кондукторын отыратын орындығында отырғызып қоятын. Сондай адамның осы балаға деген сүйіспеншілігін бізге арттыру керек. Сонан кейін қазіргі қатыгездік көп кездеседі. Тек қана далада емес, осы отбасының өзінде. Біз оны көріп отырмыз, адамның арасында
тұрғаннан кейін көршің болады, танысың болады. Жай осы көшемен кетіп бара жатқанда да көресің. Рахмет, Жаңыл ханым, түсіндік сіздің айтқаныңызды. Енді Қожаберген аға, 964 деген енді қорқынышты цифр, иә, расында да. Енді айтыңызшы, мүмкін заңның әлсіздігі шығар бұл. Қалай ойлайсыз? Баланы қорғай алмай жатырмыз ба? Қазір енді депутаттардың арасында да әңгіме көтеріліп жатыр бұл туралы, заңды қаталдату туралы. Осы балаларға зорлық-зомбылық көрсеткен, оның ішінде жаңа педофилдер бар әсіресе, осындай санаттағы қылмыстарға жазаны қаталдатсақ дейді. Ол халықтың сұрауы дейді. Бірақ осы тәжірибе көрсеткендей, құқық қорғау саласындағы тәжірибе көрсеткендей, қанша заңды қаталдатқанымен қылмысты онымен азайтатын ондай дерек жоқ. Мысалы, өлім жазасында қосты, қазір оған мораторий бар, өлім жазасын қолданылмайды. Бас бостан айыратын жазасын кейде үлкен жоғары неге дейін қосып, кейде азайтып отырды. Бірақ қатаңдатқан шарамен біз қылмыспен күресе алмадық. Бұл совет дәуірінде де, совет кейінгі осы біздің дәуірде де жаза мерзімі өкінішке орай. Жаза мерзімі бұл қылмыстың өршуіне немесе басылуына әсер ете алмай отыр. Негізгі себеп, мен ана ханыммен келсем, бұл өз адамзаттың баласы үлкен демей, кіші демей, ер адам, атана демей, сана сезімді тәрбиелеп, бәріміз өзіміз қоғам болып, бір-бірімізді тәрбиелеп, бір-бірімізден талап етсек. Енді Қожаберген аға, сіздің айтқаныңыз бойынша, мысалы, кез келген атана, кез келген отбасында кім баласын жаман болсын деп тәрбиелейді? Ешкімде баласын жаман бір қылмысқа итермелеп, иә, ондай жоқ. Мысалы, мен сізге айтайын, жаман болсын деп тәрбиелемейді. Менің балам бәрінен де мысалы физикалық жағынан күшті. Ол мысалы бір дарыны бар. Мына жағынан ол күшті, ол алда лидер жаңағы дейді тағын. Әрине ол мақтануға тұрарлық зат, бірақ ол қандай түрде мақтанады. Мысалы, сені біреу әлгі саған тиісе, оны ұр, аяма. Жаңағы әлің жетпесе кез келген затпен ұр деп естейміз, көп естейміз осында жағды. Ішіңге бет қаратпа, солай жаса, бұлай жаса деп, тек қана күшпенен, сондай жаңағы неменен тәрбиелеп, өздерінде әңгіме қылып айтып отырады. Көшеде де солай. Осының бәрі өзі теріс тәрбие. Мысалы, әрине ешкімге әлгі өзін ренжітпеуге тұрсу керек, әр бала өзін өзі чести достоинство дейді ғой, онысын қорғауға тәрбиелеу керек, бірақ жаңағындай жолмен тәрбиелеуге болмайды. Енді Қожаберген аға, жалпы мысалы жаңа айтып отырсыз ғой, физикалық күшті жаңа күші бар бала болса, оның жаңағы ойы әлі жетілмеген болуы мүмкін, иә? Сондықтан ол әр ой өрісі дамымаған бала болады ғой, иә? Сондықтан өзінің ой өрісі әлі дамымаған бала ретінде өзін санайды. Бұл жерде қалай, әлеуметтік бір теңсіздік пайда болмай ма? Теңсіздік пайда болмас еді, соны сол балаға өзіне соны түсіндірше. Мысалы, атана болып, мектептегі воспитатель болып, даже ана балабақшадан. Балабақшадан кейбір балалар қазіргі байқаймыз, балабақшаға немерелеріміз бәрі барып жүр, әңгімелерін естіп жүрміз. Балабақшаның өзінде әлгі күші басым балалар қыз бала болсындар. Аналарға зорлық көрсетіп, жандағыларға әлімжеттік көрсетеді. Осының фактілер жиі кездеседі. Сонда оның сенің егер күшің басың болса, әлімжеттік көрсетуге болмайды дегенде, сол балабақшадан санасына құя білсек біз. Тәрбиешілері бар, үйге келген ата-анасы. Психологтары бар. Мысалы, мен сізге бір ауыз сөз. Мысалы, балабақшада осындай бір келеңсіздік болса, ата-аналар бар, тек қана балабақшаға біз беріп едік, олар не қарап отыр дейді. Бұл дұрыс емес. Балабақшада тәрбиесі, көрген тәрбиеші ол да тәрбиелеу керек, үйге келген ата-анасы оны қосымша тәрбиелеу керек. Демек, біздің ата-аналардың қате түсінігі, мен балабақшаға баламды бердім, демек олар жақсы тәрбиелеп шығару керек деген ой айтып отырсыз ғой. Рахмет, Қожаберген аға. Енді Жаңыл ханым, сізге қойғым келіп отыр. Жалпы, жаңағы психологтар деп айтып отырмыз, иә? Жалпы, мектептегі психологтардың өзіндік бір бағдарламалары бар, иә? Сіздер оны қадағалайсыздар ма? Ол жерде қандай, не бар мысалы? Психологтар әрине мектепте жұмыс істегеннен кейін осы стандартқа сәйкес ол кісілерде бағдарламасы бар.
Сонан кейін бізде жаңа Қожекен айтып кетті ғой, заңдарымыз бар. Сонан кейін біз психологтарға осы методистер арқылы көмек көрсетіп отырамыз. Сонан кейін психологтарымыз өз дәрежесін көтеру керек, ол үшін олар оқиды, курстан өтеді. Сонан кейін 5 жылда бір рет аттестациядан өтеді. Мен ойлайым, әрбір кәсіпкер, психологтар кәсіпкер ғой, әрбір кәсіпкер өз деңгейін көтеру керек, өз бетінше іздену керек, өз бетінше көп оқып, басқалардан үйрену керек. Сонда ғана мен ойлаймын, ол тек қана психологқа байланысты емес, сол біз магазинге барсақ та, бір кафеге бар тамақ ішсек те, сол кәсіпкер болса, онда біз риза болып сол жақтан шығамыз. Әр адам өз орында, өзінен бастап кәсіпкер болса, мен ойлаймын, көп мәселелерді біз шешер едік. Енді жалпы Қожаберген аға, айтыңызшы, барлығы заңды жаңағыдай дұрыс ұстана ма, заңды бұза ма немесе? Заңды дұрыс ұстанады деп айту қиын. Көбінесе заңға мән бермейді. Не болмаса заңды бұзатындар көп пе? Заңға мән бермейді. Бізде мен ұлғы осы... Заңды нақтырақ айтсақ білмейді деп айталасыз? Білмеген енді біліп олар міндетті емес, бірақ соны білуге тырысу керек. Білуге, мына былай істегенде заңды бола ма, болмай ма деп соған өздері ойланса, өз білмесе біреуден сұраса, немесе күндегі әр ата-ананың әлгі стол кітабы дейді ғой, алдында жатса, мысалы, ең әліппесі, заңның ең әліппесі. Бізде азаматтар, мына құқық бар, азаматтардың құқығы. Бір-бірімен қарым-қатынаста әркімнің өзінің құқығы бар. Баланың анаға деген, ананың балаға деген тәрбиешімен баланың арасында құқықтары бар. Сонымен бірге міндеті бар. Осы құқық пен міндет екеуі егіз жүреді. Бұл заңда, әрбір заңда біреудің құқығы бар, құқығымен бірге оның міндеті бар. Соны біздің азаматтар құқығын пайдаланғысы келеді тағын, міндетті ұмытып кетеді. Міндетті ұмытып кетеді. Егер олар екеуін қатар алып жүрсе, мен мынандай жерде мынандай құқығым бар, а мен өзім міндетімді орындадым ба, орындаған жоқпын ба? Или шал орындасам да шал орындадым ба? Мүмкін вообще көңіл бөлмей қойдым ба? Мінекей. Осы міндетті ұмытатындығын біреуден құқығын талап етеді. Мысалы, менің құқығымды бар, сен соған дұрыс бол қарамай отырсың деген сияқты. Сондықтан екеуі қатар жүрсе, ол көп нәрсе дұрыс жолға түсіреді деп ойлаймын. Рахмет, Қожаберген аға. Енді жаңа сюжеттен де көріп өттік, иә? Жалпы ата-анасын мейірімін көрмей, жалпы ата-анадан қорлық көріп отырған балалар қаншама. Әлеуметтік желіні ашып қарасақ, тіпті жаңағы көз сүрінет, әкесі баласын ұрып жатқан, не болмаса, жаңағы тіпті балабақшаның өзінде де балаларды ұрып соғып жатқан видеоларды көп кездестіреміз, иә? Жалпы осы жөнінде айтайықшы, жалпы балалардың құқығы сонда қалай қорғалады? Неге осындай жаңа әлеуметтік желіде осындай видеолар тарап кетті? Неге біз балаларды қорғай алмаймыз? Мен жаңа айтып кеттім ғой, әрбір салады, әсіресе осы білім саласында, немесе денсаулық сақтау саласында, біз бәріміз келгенде осы үміттеніп келеміз. Баламызды үміттеніп береміз сол балабақшаға. Сонда қаншама бізде облыс бойынша 42 мыңдай педагогтарымыз бар. Сондай осы өз кәсібін білмейтін бір азамат сол 42 мың педагогқа кесірін тигізіп отыр. Мен ойлаймын, әсіресе бұндай мәселелер көп осы жекеменшік әріптестеріміз енді ашып алды ғой балабақшаларды. Сюжеті әсіресе осы босаған орында осындай жағдайлар орын алады дейсіз ғой, көп алады. Себебі ол кісілер кәсіпкер болғанмен олар педагог емес. Содан кейін кадрды таңдауда осындай алшақтық мәселелер көп болады. Туындап отыр. Мен ойлаймын, бәрібір де бәріміз қоғам боп, көпшілік боп бірлесе осы мәселені шешпесек, тек қана білім саласы, немесе денсаулық сақтау саласы, немесе прокуратура, немесе полиция бұл мәселені өз бетімен шеше алмайды. Себебі бала ортақ бәрімізге. Дұрыс айтасыз. Енді
Рахмет, Жаңыл ханым. Жалпы енді мына бір дүниеге келейікші. Жалпы қоғамда резонанс тудырған пікірдің бірі педофилдер туралы, иә? Жалпы әлеуметтік желілерді қарап отырсақ, қоғам белсенділері және мысалы Қожаберген аға, сіздің әріптестеріңіз, яғни заңгерлер педофилдерді өте қатаң жазалау керек деген жаңағы пікірді айтып жүр, иә? Жалпы айтыңыздаршы, сіз бұған не дейсіз? Жалпы көбісі өлім жазасын айтады, не болмаса жаңағыдай химиялық, хирургиялық кастрация деп аталады, иә? Осыған қалай қарайсыз? Менің мысалы өзім жеке пікірім, жаңа алдында да айтып кеттім, қатаң жаза бұл жерде қылмысты азайтпайды. Оған тәжірибе көрсетіп жүр. Онымен бірге жаңағы өлім жазасы біздің республикада уже тәуелсіздік алғалы бері оған мораторий жарияланған өлім жазасы кейбір баптарда бар болса да ол қолданылмай жүр. Егер оны да осы мына педофилдерге байланысты, жасөспірімдерге қарсы жасалған қылмыстарға байланысты қосатын болсақ, оның өзі де ол көп көмектеспейді, көмектесе алар деп ойламаймын. Мен жаңағы химиялық кастрация дейді, жаңағы өмірмес, немесе жаңағы тағы да бір түрі бар. Неге салып, белгісін салып, ол өзі белгілі әлгі мерзімін өтеп болсын, жаңа браслет дейді, оның қайда жүргенін, қашан қайда болғанын үнемі бақылауда болатын. Ұстап қойса, осындай тәртіп жаңағы жемісті болар еді деп ойлаймын. Олар үнемі бақылауда болады. Олар жаңағы көпшілікте ол туралы білетін болады. Мынау бәлендей адам шақ болу керек. Енді Қожаберген аға, жалпы қазір өкінішке орай педофилдерге жеңіл жаза түрі беріледі, иә? Енді өзіңіз ұсынып отырған осы түріне жаңа ұсынуға бола ма? Не болмаса осы үшін не қандай жұмыстар жасалып жатыр? Не болмаса бір өздеріңіздің тарап, заңгерлер тарапынан бір мемлекетке ұсыныс жасала ма? Біз жеке заңгерлер мемлекетке ұсыныс жасай алмайды, жалпы. Бірақ құқық қорғау органдары, ішкі істер министрлігі өз тарапынан жасап жатыр, олар жасап жатыр, өздерінің депутат, өздерінің фракциясы бар ғой депутаттардың. Солар арқылы солар ұсыныс түседі, сол фракцияның депутаттары жалпы заңға ұсыныс енгізеді. Мысалы, сот саласының қызметкері, прокуратура саласының қызметкері өте активный жаңаға кіріседі мұндай жағдайда. Ұсыныстар бар, бірақ енді ол қашан қарастырылып жатыр, ол қандай түрде қабылданады әлі белгісіз бізге. Рахмет, Қожаберген аға. Бізге өз ойымен бөлсем деген көрерменіміз бар екен, тікелей эфирге қосайықшы. Саламатсыз ба көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Тыңдап отырмыз сізді, өзіңізді алдымен таныстыра өтіңіз. Нұрлан Айшымбай. Аха, қай жақтан хабарласып отырсыз? Қызылордадан. Аха, теледидардың дауысын басып қойыңызшы. Сотовый телефондарыңыз, ондай телефон не стоит дейді ғой. Жоқ аға, сіз WhatsApp әлеуметтік желісіне жаза аласыз, оған хабарласуға болмайды. Жоқ, WhatsApp мен білмеймін, мен қазір теледи тікелей сұрақ қояйын деп едім. Жақсы, тыңдап отырмыз, айтыңыз өз ойыңызбен, бөлісіңіз. Енді қоспайсыздар, мен қарап отырмын. Біз сізді тыңдап отырмыз аға. Қандай сауалыңыз бар? Сіз тікелей эфирдесіз, аға, сізді тыңдап отырмыз. Саламатсыз. Саламатсыз ба, естіп отырмыз сізді. Мен мұна кейінгі кезде, мен айтайын дегенім мұна кейінгі кезде, бізде мектепте оқыдық. Енді мұна кейінгі кезде мұна ата-аналар балалары өздері тәрбиелемейді, өздерін де жөнсілдемейді. Ана мұғалімдер тыңдаңдар дегендей, басқа да сұрақтар айтпай, балалардың де қазіргі тәртіптері ешқандай неге сәйкес келмейді, рамкіге сыймайды. Мектептің алдында тұрып, темекі тартып тұрады, или басқа да басқа. Енді соны мұғалімдер, бұрын еркек мұғалімдер көп болып жетті ер адамдар, қазір оның жоқтың қасы. Балаларға кішкене зекісі де, бірдеңе нетсе де бәрі осы жөні жоқ шырылдап кетеді тағы балалар қазір әбден құтырған қазақша айтқанда, жалпақ сөзбен айтқанда. Мұғалімді тыңдамайды дейсіз ғой. Мұғалімді санамайды. Мұғалімдердің дәрежесі сондықтан төмен түсіп кеткен, балаларға жамылатын болды. Енді балалар кішкене мына тәрбие былай. Бала бір адамнан, семьяда да бір адамнан қорықпаса, ол дұрыс бала болмайды. Егер де бала таяқ жемеген бала, ол да еш уақытта дұрыс бала болмайды.
Ондай бала дұрыс болмайды, ондай бала, ондай дұрыс болған айтаңдар мен тұрған бәске шағын. Сонда аға... Жаткенде өзі ақы тоқтатқанша бөлді қорқу керек. Аға, сонда... Ағы өзі ағалай жалғаса, сол тана сезім өзгенің дейін. Ол жо қорқу, жаңа тананың дұрыстығына бар. Аға, енді сонда не істеуіміз керек? Балаларымызды ұрып соғуымыз керек пе? Жоқ, олардың кезде ұру керек баланы. Ол енді жаңағы қолмен емес, шығықпен. Ұрмаса бала, бала біреуді қорқпаса, шеде елінде, семьяда. Ана жерде мұғамдердің, мысалы, бұрын бұшқа қойып қоятын, қазір ұрда жоқ. Кішкене балқадай шара қолдырып, қазір ұшқанда жоқ. Балалар сондықтан бетіме кеткен, сондықтан әгі наркоманында, темек тататында жаттай пиуашып көшеді қазір қажеті болдырады жүріндер сон себебі осы. Аха, рахмет аға хабарласқаныңызға, алғыс білдіреміз сізге. Қымбатты көрермендер, бізге хабарласыңыздар, біздің бүгінгі тақырымымыз баланы қалай қорғаймыз деп аталады, біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Енді Жаңыл ханым, жалпы бағанадан бері айтып жатырмыз, педофилдерге жаза жаңағыдай тым қатаң емес, әлсіз деп жатырмыз. Енді 10-15 жылдың жалпы оның жаза болып жарытпайтынын барлығымызға мәлім. Сіздіңше айтыңызшы, балаларды педофилдерден қалай қорғаймыз? Жалпы осы заң сіздіңше дұрыс па, бұрыс па, көңіліңізден шыға ма? Не болмаса, қандай да бір толықтырулар енгізуіміз керек пе? Менде де бала бар, сонан кейін қайтыс болған әпкемнің немерелері бар. Олар кішкентай, біреуі 5 жаста, біреуі 2 жаста қарап отырасың, сонда айтып отырасың, жалғыз өздерін жібермеңдер. Біз кезінде, әсіресе субботы воскресенье күні, сабақтан кейін бәріміз жиналып, жүгіріп, ойнап жүретіміз. Сонда апамыз, немесе әкешіміз, ой, балаларым қайда біреу алып кетемі, біреу ұрып кетемі деген ондайдан аулақ болатын. Қазір сіз дұрыс сұрақ қойып отырсыз, себебі осы педофилияны біз көп айтамыз, бірақ та ол азаматтар бір 3-4 жылдарын отырады да шығады, сонан кейін бәрі бірде бастайды. Мен ойлайым, ең бірінші осындай адамдарға ауру адамға қарағандай қарау керек. Себебі мен ойлайым, бұл ауру ең басты. Ауру адамды емдеу керек. Оған енді құзырлы органдар қалай емдейтін өздері білетін шығар. Сонан кейін осы браслетті ол керек шығар, себебі кейбір мемлекетте ондай бар. Сонан кейін мен бәрі бір ойлайым, бәрі де осы отбасына тіреліп келеді. Бұрын бізге ағаларымыз, бауырларымыз қамқоршы болатын. Бізді жақтап, бізді үйретіп, сабағымызға да көмектесіп, бізде семьямызда 6 бала болды, осы бауырымыз ең үлкені, менен 12 жас үлкен болатын, сонда сабақтарымызды қарап, өз сабағында оқып, қадағалап, бізге қамқоршы болып, қарап жүретін. Сол, мен ойлайым, осы бәрін тек қана шетелден алмай, бізде өзіміз қазақ халқы өте дарынды, өте ақылды. Осы қазақ халқына сіңген дәстүрімізді, әсіресе осы отбасына келетін мәселелерді біз сақтап қалу керек біз. Рахмет, Жаңыл ханым, енді екеулеріңіздің де пікірлеріңізді тыңдадым осы педофилияға қатысты. Енді біздің қала тұрғындары не дер екен? Сауалнаманы көрейікші, экранға назар аударыңыздар. Педофилдерге біздің заң құқығымыз жеңіл деп ойлаймын. Конечно, жеңіл. Мен педофилдерді ойлаймын, оларды аты жұзысына жіберу керек. Жеңіл, жеңіл. Оны енді қатаңдату керек. Баланың ол өмірі деген ойыншық қылған, сол үшін оған мен енді 100% қосыламын. Жеңіл. Сол үшін зорлап жатқандар деген айуандық қой. Өте қатаң не берсе деп ойлаймын. Тіпті аты жазасын екен. Ол педофил деген біздің ата бабамызда Қазақта заңда жоқ болған ол. Бұл қайдан шетелден келген балалар ғой көріп, осы көзін құрту керек, тірідей өртеу керек. Мен қызым бар ма? Қол ұстаған адамдар ма? Конкретно ана адамдар. Қолдану керек деп ойлайсыз ба? Өлім жазуға? Иә, қолдаймын. Иә, сонда олар қорқып, ондай жасамайды. Қым
қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырсақ, бүгінгі біздің тақырыбымыз баланы қалай қорғаймыз деп аталады. Біз сіздерден қоңырау күтудеміз, қымбатты көрермендер, бізге хабарласып, өз ой-пікірлеріңізді бізбен бөлісіңіздер дегіміз келеді. Жалпы енді сауалнаманы көрдік, иә? Жаңағы қала тұрғынының басым көпшілігі ату жазасына кесу керек, немесе жаңағы өртеп жіберу керек деп өздеріңізде енді естіп отырсыздар ғой. Енді жалпы не істейміз, қалай заңмен қарастыра аламыз ба бұл жағдайды? Жаңа біз айтып өттік қой, қанымның пікірімен келсем, бұл тек қана қылмыс емес, бұл аурудың бір түрі. Аурудың бір түрі. Ату жазасы жаңа мен айтқандай тағы да қайталап айтамын, онымен азаймайды. Әрине, бұл айуандық, бұл адам баласына жат қылық, біз же мұсылман халықтарына тегізді. Енді, Қожа Берген аға, жалпы мысалы жаңағы қорқытып, иә? Не болмаса бір жаңағы сондай кісіні жаңағы өлім жазасына кесетін болсақ, басқалары сескенетін болар. Мысалы, қараңызшы, наркомания, оны түбі сол өлімге апаратын біледі ғой наркомандар. Соған кіріп бар жатқанын біледі, ол түбі емдемесе, немесе алкоголизм тоже. Түбі ол адам болмайтын біледі, бірақ одан бас тарта алмайды, себебі олар ауру. Біз оны қалай, жаңа өздері өз еркімен емделсе тезірек емделеді, ал өз еркімен принудительный лечение дейді, ол да бір уақытша, біраз уақытқа тияды әлгі азаматтарды. Бірақ ол уақыт өткізсең қайтадан сол бұрынға. Мынау да сол аурудың бір түрі. Мысалы, ол өлім жазасын күтіп тұрғанын білсе де, анандай ойға түскенде ол бас тарта алмайды. Енді Қожа Берген аға, жаңағы ауру деп айтып отырмыз, иә? Енді бұндай ауруды қалай емдейміз? Тек қана жаңағы ол ауруды пайдалануды, жаңағы ойын пайдалануға мүмкіндік бермейтіндей жағдай жасау керек. Жаңағы химиялық кастрация, немесе жаңағы ол бірденке ойына түскен кезде, ол сразу сигнал түседі тағын, жаңағы адамды ойын іске асырмай ұстап алатындай жағдайға келтіру керек. Енді аға, сонда жалпы қоғамда өмір сүріп жатқан мысалы адамдар не істеу керек, біз не істеуіміз керек, баламызды жетектеп алып, мектептен күтіп тұрып, қайтып мысалы істеуіміз керек пе, бір адамның кесірінен мысалы? Енді жаңағы қанымды айтып отырмын, бұнда бір құқық қорғау органы, немесе білім саласы, немесе басқа сала бұны, немесе тек қана ата-ана өздері ғана ие болып оны қорғай алмайды, қоғам болып қорғасақ. Қоғам болып атсалысымыз керек дейсіз бәріміз. Мұнда ең бірінші жағдай қазір заима понимание, заима отношение дейді ғой, сол аз бізде. Заима действие. Ішкі істер бөлімі өзінше бір жұмыс жасап жатыр, жоғары жаққа ақпарат береді. Әркім өзінше дейсіздер ғой. Білім саласы өзінше жұмыс жасап жатыр, ақпаратын береді. Әркім өзінше, байланыс жоқ. Бірігуіміз керек. Бірігу керек, ашылу керек. Мынаның бәрін осылай, осындай передачаларды көбірек жүргізіп, бәрін ашып қойып, жайып салып қойып отырсақ міне. Міне, биылғы жылы мынша мынандай болды жағдайлар, мынанша анықталды, мынаушылар осылай. Кім не істеді? Соны шара қолданып отырсақ. Рахмет сіздерге. Бүгінгі хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар қалды. Хабарымызды қорытындыласақ, бірек ауыз сөзбен. Жаңыл ханым, сізден бастайық. Енді мен айтайын дегенім, әрбір бала ол құндылық қой. Әрбір баланың өмірі ол мәңгі. Сөйтіп біз ойлау керекпіз. Сонан кейін мен айтайын дегенім, бәріміз жұмыла осы балаларымыздың денсаулығын, балалардың өмірін сақтау керекпіз. Енді құрметті ата-аналарға айтатын, балаларды құрметтеп, бірақ та баланы еңбекке де баулу керек, баланы тәрбиелеу керек. Тек қана ақшаның артынан жүрмей, әрбір психологтар айтады ғой, көп кітаптарды оқимыз, баламен ең аз дегенде күніне 1,5-2 сағат сөйлесу керек. Онымен сырласу керек, оның халын сұрау керек, оған ертегін оқып беру кішкентай бала болса, жақсы кітапты көрсету керек, бірге үйде бір жұмысты жасау керек. Рахмет Жаңыл ханым. Қожа Берген аға, қысқа нұсқа бір-екі ауыз сөзбен біздің миллиондаған көрермендерімізге айта кетіңізші. Көрермендерге мен айтар едім, әрбір азамат қай салада жұмыс істемесін, не өз бала шағасына қатысы болсын, жауапкершілігін сезініп, соны жауапкершілікте әркім жауапкершілікпен қарау керек. Әрбір балаға, тек қана өзінің баласы емес, жанындағы танысының баласына, көршісіне, мектепке. Дұрыс айтасыз. Әр азамат өзінің жауапкершілігін арттырса, кішкене
өзгереді. Рахмет сіздерге бүгін студиямызға келгендеріңізге. Алғыс білдіреміз сіздерге. Расымен де қазіргі кішкентай бала біздің ертеңгі болашағымыз. Қымбатты көрермендер, сол баланың болашағына, оның кейінгі жаңағы үлкен азамат болып мемлекетімізге бір қандай да бір көмегі тиетіндей азамат етіп тәрбиелегіміз келсе, қазірден бастайық қымбатты көрермендер. Осымен біздің хабар аяқталды. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Аман сау болыңыздар.